қазір белгілі болғандай құлсары қаласынан атырауға 2000 адам эвакуацияланды жергілікті тұрғындарды көшіруге жолаушылар пойызы тартылған төтенше жағдайлар министрлігінің хабарлауынша құлсары қаласында 600 дей тұрғын үй су астында қалды жем өзенінің су өткізу көлемін ұлғайту жұмыстары жүргізіліп жатыр в аварийно спасательных работах құлсарыдағы авариялық құтқару жұмыстарына 745 адам және 280 техника жұмылдырылды төрт мыңнан астам ерікті мен жергілікті тұрғын тартылды атырау қаласынан Құлсарға қосымша күштер мен құралдар жіберілді өңірдегі жағдай су салдарын жою бойынша республикалық штабтың бақылауында